Бүгін білім күні. Алматының білім ошақтарына 300 мыңға жуық оқушы қайта оралды. Ал 30 мыңнан астам бүлдіршін мектеп табалдырығын алғаш рет аттап отыр. Алып шаһарда жалпы білім беретін 287 оқу орны бар. Алматыдағы алғашқы қоңырау салтанатынан әріптесім Жазира Оразқызы тікелей эфирге шығуға әзір. Жазира, сіз эфирдесіз. Рахмет, Лейля, армысыздар, құрметті көрермен. Я бүгін ата-аналар үшін, ұстаздар үшін, және бірінші кезекте оқушылар үшін айтулы күн. Бүгін Алматы мектептерінің барлығында дерлік бірінші сыныптарға арналған салтанатты жиын өтті, және де ең маңызды шара алғашқы қоңырау соғылды. Біз дәл қазір осы алып шаһардың ең айтулы үздік білім ордаларының бірі, номері 15-ші мектеп гимназиясында тұрмыз. Дәл қазір менің қасымда осы білім шаңырағының директоры Бұлбұл Расбекқызы тұр. Сәлеметсіз бе, мереке құтты болсын. Сәлеметсіз бе. Енді әрине соңғы бір жарым жыл еліміз үшін де, жалпы сіздер үшін де оңай болған жоқ. Әлемдік пандемия біздің білім саласына да әсер етті. Енді биылғы жаңа оқу жылына дайындықтарыңыз қалай? Дайындығымыз өте жақсы деп айтсақ болады. Өйткені ертең бүгіннің өзінде балаларды біз қабылдадық, қабылдап отырмыз. Сондықтан барлық санитарлық нормаларға сай кабинеттер, оқу кабинеттері, дәліздер, барлығы кіреберістің толығымен мына талапқа сай жабдықталған, оған ата-аналарымыз да, ұстаздарымыз да алаңдамаса болады. Ал енді биыл осы білім шаңырағына қанша оқушы бірінші сыныпқа бар, және жалпы қанша оқушы бар сіздерде? Бізде мектебімізде 2335 оқушы бар. Биылғы бірінші сыныпқа алғашқы табалдырықты 240 жас бүлдіршін табалдырығын аттап отыр, және алғашқы оқулықтары әліппені қолдарына алды. Қуантарлық жай. Рахмет, еңбектеріңіз жансын, және де бүгін міне алғаш рет мектеп табалдырығын аттап отырған біздің балапандарымызға қадамдарына гүл бітсін деген тілек айтқымыз келеді. Әрине бүгін айта кету керек, жалпы Алматы қаласындағы білім ошақтарына 300 мыңдай оқушы қайта оралды, және де оның ішінде 30 мыңға жуық шәкірт алғаш рет мектеп табалдырығын аттап отыр. Ләйла, мендегі ақпараттар еті осындай. Рахмет, Жазира. Алматыдан тікелей қосылған әріптесім Жазира Оразқызы болатын.